Барлықтарыңа сәлем достар, мен есімім Алишер Есімжанов. Бүгін мен өзімнің еріншектігіме кіресем. Дисциплинамен әрекет жасаймыз бүгін. Қазір өз сағат 7, мен 6-да тұрдым. Бірақ 6:20-ға шейін өзіммен алыстым. Сразу тұра алмадым. 6:20, тұрғанша 6:20 болды. Көптен блог болған жоқ менде, блог. 3 аптада где-то түсірмедім. Мен Ақсайда істеп жаттым последний видеода, но менің ол жұмысы тоқтап қалды. Мен опять безработный. 3 аптада өте көптеген нәрселер болды, честно говоря. Көптеген эмоциональный, ментально қиын нәрселер де болды. Мен еш нәрсе түсірмедім тіпті. Өзімде көп жағдайда ұтып қалдым негізі. Көп жерде ерініп кеттім. Ұйқы басып кетті. Жайға шейін ұйықтап қалдым, таңертең тұрмадым деген сияқты. Сондай көп нәрселер болды. Насты алып. Мен бәрібір мынаған осы нәрсені істеуім керек болды. Хотя бы маған дальше движениеға толчок береді. Келдік площадкаға. Тренировка істейміз. I done been around the world, ain't nobody else that could do it like us with nobody help. When the chips about to fall and I back against the wall, know it's only one place I call. All roads lead home, home, home. Yeah, all roads lead home, home, home. All roads lead home. Home and I'm trying to stay same crew, I don't like to change anything that we've been through, we got through it all like no time to waste. Жаңа ғана мен ішімде диалог болды да, ертеңгі күн туралы. Ертең мысалы осылай тұра алмасаң, жүре алмасаң, онда не болады? Бүгін онда зря тұрдың ба деген сияқты. Ішімде атмосфера сияқты кетіп отыр. Ішімде еріншектігім, нәпсім сондай айтып отыр маған. Ойлаймын да, может мен бүгін тұрдым, может ертең мен қайтадан ұтылып қаламын өзімде. Может ары күні тоже ұтылып қаламын. Бірақ мен одан кейінгі күні уже тұру керекпін деген сияқты. Маңызды емес, бұл мүмкін еріншектігіміз басып кетеді, мүмкін сондай болуы да мүмкін, ол бізге гарантия емес. Но бәрібір де бұны жеңуге тырысу керек. Тек сонымен әрекет жасай беру. Бұның бәрі сразу болады нәрсе емес, конечно. Бұны жеңу керек. Yeah, grant the wish, I'm dependent on what I'm chilling for. I want it more, yeah. Honestly, I'm not just anybody. I know I go hard as anybody. Say my goodbyes and hellos, cause all them roads lead home. I done been around the world, ain't nobody else. Мойым алып кетті. Таңертең тренировка, силовой тренировка жасаған ұнамайды негізі маған. Ұнамайды дегенде миыма давление, нервная системама давление барады. Что-то қиын всегда таңертең жасаған. Еще что-то кеше чуть-чуть асқазаным ауырады. Қазір да чуть-чуть ауырады. Уже манадан бері кеткім келіп отыр. Сондықтан енді кішкене бар. Кішкене алып, потом уже кетуге болады. Все, болды. Тренировка бой с тенью, потом чуть-чуть отжимания жасадым.
Енді все. Обратно үйге. Время завтрака. Завтракать меняется. Именно. Но пока слав курю керек. И потом вот. Жүректі асырап бақ, ей жамағат, аманатқа етілмесін ешбір қиянат. Өз-өзіңе сақтан, қорғаушы бол, міне сол ізгі әрекет болып табылады. Қиын заман жаман пиғыл қаптады, бүгін сұраусыз ілім керек етпес барар түбін. Жапырақ Қазір витамин фокус, витамин С и цинк. Осында ішіп жүрмін, осыны ішем и потом кітап оқимыз. оның жалған екені Былқау керек соқыр болма, айт, сөйле, жырлатып қолға, есті қанба. Сағат примерно 3, иә. Мен жаңағынан мешіттен шықтым, сосын осында келдім кофейняда, қазір осында болам, пока. Менде цель қазір, то есть обложка жасау керек ютубқа, и бүгін либо ертең салам ютубқа видео, и одан кейін дальше жұмыс қараймын. Бүгінге осы. Я именно ана жерде қай жер еді, ұмытып қалдым даже. Мынау либо мынау, осы екі орында отырдым мен. И примерно 1 сағатты тоже мен отырғаныма. Мен бір орында отырған жоқпын, и мына жерге дейін де көшіп кеттім. Неге? Қатты оянып кеттім. Где-то 1 сағат көлемінде отырдым. Сол мана кофейняда болдым. Обложкамды бітірдім и жұмыс қарап отырдым. И одан кейін мына жерге келгенде қатты ойланып кеттім. Запись болып отыр ғой, да? Қатты ойланып кеттім. И осы жақын уақытта мен түсінген болатын, то что мен бүткіл ойларымды уже переобновить ету керек деген. Мен өйткені до этого болған, басымда болған ойларым, жоспарларым, олардың барлығы ешқайсысы орындалған жоқ. Қалай айтайын? Бірінші YouTube жағынан мен қазақ тіліне ауыстым, просмотрлар кәдімгідей түсіп кетті. И бұл бір. Екіншісі, мен жұмыстан шықтым, қандай себептен? Өйткені мен Англияда жұмыс жасаймын деп сояқтан көрінбеді. Но ана жаққа кіру өте қиын болып кетті. Қазіргі на данный момент сайттар уже жабық, тек 1-2 минутқа ашылады и все. Так вот, мен уже мұндамын. Вот екінші, ол уақытты да істеймін, бірақ қазір вахтаға да кіру өте қиын. Просто так, мысалы, резюме жіберсең, олар сені вряд ли қарайды. И екіншіден, мысалы, оларға аяқтай барып, либо мысалы Атырау, соларға барып көрсең, офистарына кіргің келсе, но олар охранадан өте алмайсың, кіргізе алмайды. И вот, бәріне айналып келгенде таныс керек болады, но онда менде таныс жоқ, поэтому бұл тоже закрыт болды. Так вот, ана закрыты, біріншісі, екіншісі тоже закрыты болды. И мен барғым келген жолдар ол жабық болды. И осының моментен кейін уже қайда баратынды, дәл не істейтінді білмей аласың. Сен ойлаған жоспарларың уже болмай қалды, барлығы сен қалағандай болмай қалды. Ол өмірде солай, сен қалағандай болмайды, тек қана Құдайдың қалағандай болады. И бірақ бұл қиын моменттер. Мен последний соңғы 3 апта мен видеода түсірмедім, еріншек болып кеттім. Мен бүгін сол үшін тұрдым таңертең. Ну, мен потому что как-то өзімді осылай заставить ету керек болдым. Түнде жай ұйықтап қалдым, таңертең ерте тұра алмай қаламын. Деген сияқты мен көп рет өз-өзіме ұтып қалдым. Көп нәрселер, істеу керек нәрселерді істей алмай қалдым. И мен кезінде осыдан бұрын мұғалім болып жасап жүрген кезде мен бос уақытым болғанда мен мықты пайдаландым да оны. Залға бардым, видео түсірдім,
мен прям жақсы форма жинадым, физ форма, вес жинадым. И видеомда по-своему жақсы болды мен үшін. И мен сол кезде айтатынмын, то что менде маған бір дополнительный уақыт жетпейді. И мен прям көп уақытым болғанда, мен бос уақытымда мен мықты пайдаланатын едім. Ой, дисциплина, мен бәрін қоятын едім деген сияқты айтатын. Но қазір менде бос уақытым көп, но мен оны уже дұрыс пайдаланбаймын. Поэтому қандай жайдай болмасын, қаншақты өзіне отырып жатсам, біз бәрібір тоқтамай соған қарсы, өзімізге қарсы әрекет жасау керекпіз. И сол 3 апта прямо қиын болды, жесткий болды. Мен ментальный состояние өте қиын жағдайда болды. Мен часто жалғыз бір жерде отырып, сөйтіп көп ойланып қалатын осы моменттер туралы. И маған кәдімгідей қиын болды. Қазір мен осындай состояниедамын. Но қазір мен кішкене өзімді бір әрекетке қарай итеріп жатырмын. Өйткені бұны сенің қиындығың бұл тек сенікі, басқа біреудікі емес. Сен как-нибудь өзіңді итеріп болсын өту керексің. Поддержкаң болған жақсы, болмаса да сенде шыққан өзің барсың. Все. Біреуден көмек күтпейсің. Бұл тығырығыңнан, өзіңнің дноңнан шыға білу керексің. Мен бұны ментальный днище, ментальный дно деп айта аламын. Қазір осындай жағдай. Бірақ ешнәрсеге қарамастан барынша тоқтатпау керек. Ары қарай шешіп, и ары қарай бәрі нормально болады деп ойлаймын. Достар, мен осымен айтқым келген нәрсемді айттым. Осымен влогымды аяқтаймын. Видео ұнаса лайк, комментарий жазып кетіңіздер, каналға тіркеліп қойыңыздар. Мен қатты қуанышты боламын бұл нәрсеге. Сіздермен болған, как всегда, Айшо Есімжанов. Келесі видеодан кездескенше.